Ал биылғы маусым басталғалы 400 мыңнан астам адам демалған шығыс Қазақстандағы Ала көл жағалауында еуропалық талаптарға сай дамыту жұмыстары жүріп жатыр. Облыстық қазынадан көл жағасын абаттандыру үшін 12 миллион теңге бөлінген, тағы 157 миллион теңгеге саябақ салыну үстінде. 250-ге жуық демалыс орнында халықтың жайлы тынығуына барлық жағдай жасалған. Жақында көл жағасында 3 жұлдызды қонақ үй мен зәулім мейрамхана бой көтермек. Алакөлде атқарылып жатқан жұмыстар болашақта саяхатшылар санын 1,5 миллионға жеткізуге бағытталған. Бізде тамаша келісім бар, мына даму қормен бірге қаржы бөлетін бизнесмендерге мүмкіншілігіміз бар. Онда не істеуіміз керек? Бизнесмендер бізге кепілдік беру керек, содан кейін біз оның кредиттің жолын ашамыз.